Алматы облысындағы Еңбекші Қазақ ауданында 9 айда ұлттық жоба негізінде 42 жоба мақұлданып, мемлекеттен 3 миллиард тенге бөлініпті. Олардың қатарында субсидиямен қайтарымсыз 5 миллион тенгенің егерлері де бар. Мемлекеттен берілген мүмкіндікті тиімді пайдаланған жандар жайлы әріптесіміз тарқатады. Еңбекші Қазақ ауданы өзінің табиғатына бөлек жеміс жидектермен танымал. Ал Gold Product компаниясы сол жемістерді тиімді пайдаланатын нысан. Ол дәрумендерден ашытылған шарап өндіреді. Ашылғанына биыл 25 жыл. Өз өнімдері үшін 16 түрлі жүзім мен күзгі алмаларды пайдаланады. Биылғы жылдан бастап басқа да сусындарды өндіруді бастапты. Биылғы жылдан бастап біз Беларусь, Қытай мемлекеттерімен жұмыс жасауды бастадық. Бұл біз үшін де, облыс үшін де жақсы мүмкіндік. Себебі шет мемлекеттерде біздің өнімдерді ерекше бағалайды. Біз тек өзіміздің бақшамызда өскен жемістерді пайдаланамыз. Соның арқасында құрамы таза, нағыз дәмі сақталады. Негізінде бізде 55 адам жұмыс жасайды. Маусым кезінде ұжымдағы адамдардың саны 2 есеге дейін өседі. Ал Асим Тынайбекова Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы арқылы білім алған. 2019 жылы мемлекеттен субсидия алып, анасы екеуі тігін шеберханасын ашады. Нәтижесінде өз кәсіп арқылы аудандағы бірнеше жанды жұмыс орнымен қамтамасыз етіп отырған шебер. Ой, басында бастағанда мамам екеуміз ғана болатынбыз. Ал қазір енді міне қыздар ақырындап ақырындап жиналып отырмыз. Тағы да бір қызымыз бар, ол өтікте уже жұмыс уақыты бітті ғой. Көп қазір біз жилеткалар тігіп отырмыз. 225 көлемінде. 3 апта деп алғанбыз. Сол уақытта тапсырамыз. Болашақта енді біз арендада отырмыз ғой. Өзіміздің цех ашсақ, өзіміз сол үлкейту, расширится, трикотажный цех ашсақ па деген ойдамыз. Жалпы Еңбекші Қазақ ауданында 25 мың жеке кәсіпкер бар. Оның 10 мыңы ауыл шаруашылығымен айналысады. Мамандардың айтуынша, шағын және орта бизнес өкілдерінің бастамасына ұлттық жоба бағдарламасы да септескен. Ұлттық жоба бағдарламасы аясынан біздің ауданнан 52 жоба өтіп, 3 миллиардтан астам қаражатпен қаржыландырылған. Оны атап өтсек, оның ішінде 40 жобасының өзі субсидия процент ставки дейді, сол арқылы өткен. Ал қалған 14-ті, 12-сі жаңағы процент ставкалармен гарантирование, ішінара кепілдендіру бойынша өткен. Одан бөлек енді былтырғы жыл бізде аудан бойынша мемлекеттік гранттар бар, 5 миллионға дейінгі гранттар арқылы біздің Еңбекші ауданның өзінен 2022-шінің қорытындысы бойынша 14 жоба өтіп, қаржыландырылып, осы бүгінгі сіздер процедура арқылы аралап өткендей жеке өзінің кәсіпкерліктерін ашып жұмыс жүргізуде әрі салады. Айта кетейік, биылғы жылдан бастап іске қосылған ауыл аманаты пилоттық жобасы бойынша Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында 100 жоба іске асып, 62-сі қаржыландырылған. Аяулым Жүрсінқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысы, Еңбекші Қазақ ауданынан.